Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Дәрісіміздің бүгінгі тақырыбы – темір негізіндегі қорытпалар. Шойын, оның жүктелуі, маркалануы, қолдану салалары. Дәрістің мақсаты – машина жасау материалдары, пәні, материалдардың қасиеттерін анықтау саласында студенттердің білімін кеңейтіп, тереңдету, болашақ кәсіптік қызметінде материалдарды пайдалану үшін қажетті негізгі дағдыларды қалыптастыру мақсатын алға қояды. Дәрістің жоспары: ақ шойын, сұр шойын, сығылымды шойын, беріктігі жоғары шойын және легірленген шойын. Алдыңғы дәрісте біз сығылымды шойын туралы қарастырдық. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары – беріктігі жоғары шойын. Беріктігі жоғары шойын. Беріктігі жоғары шойынды қалыпқа құяр алдында сұйық сұр шойынға магний 0,9%-ға дейін, церий 0,005%-ға дейін салу арқылы алады. Бұл модификаторлардың негізгі бөлігі буланады, тотығады және шлаққа айналады. Сондықтан қатты металда бұл элементтердің 0,01% ғана байқалады. Магний мен церий шойындағы күкіртті жояды. Олардың басты рөлі графиттің қабыршақ қатпарлы қалпын шар тәріздіге өзгерту болып табылады. Шойынды магний және цериймен модификаторланған соң шөмішке 75%-дық ферросилиций темірдің кремнимен қорытпасы қосады. Модификацияланған сұр шойынға қарағанда беріктігі жоғары шойынның көміртегі мен кремний құрамы жоғары және марганец құрамы аз. Мест 72-93-85 шар тәрізді және вермикуляторлы графиттің 8 маркасы ескерілген: ВЧ-35, ВЧ-40, ВЧ-45, ВЧ-50, ВЧ-60, ВЧ-70, ВЧ-80, ВЧ-100. Вермикуляторлы графит табақшаға ұқсас. Өзара байланысқан графитті жапырақшалы қалпы бар. Бірақ оның өлшемдері кіші және жиектері дөңгелек формада келген. Физика-механикалық, технологиялық және пайдалану қасиеттерінің өзгеше үйлесіміне 80-90% вермикуляторлы графит, ал қалған шар тәрізді болғанда жетеді. Қатпарлы графит жіберілмейді. Вермикуляторлы графитті шойынды модификациялау магний мен титанмен жолмен алады. Алайда ВГШ өндірісі өте қатан металлургиялық бақылауды талап етеді. Вермикуляторлы графитті шойын шар тәрізді графитті сығымды және беріктігі жоғары шойыннан 20-25%-ға арзан. Беріктігі жоғары шойындардың метал негізі ферритті, перлитті, бейнитті немесе аралас болады. Ферритті, перлитті, феррит, бейнитті, ШГШ құйылған және соғылған болат. Сор және сығылымды
Болат орнына техниканың көптеген саласында қолданады. Дүниежүзілік қордың жартысын ортадан тепкіш құйылған құбырлар құрайды. ШГШ-дан жасалған құбырлар механикалық қасиеттері жағынан болаттармен бірдей, ал өміршеңдігі жағынан 3-8 есе артық. ШГШ-нің қолдану салалары. ВЧ-40 автомобиль доңғалақтарының көпшектері, подшипниктер, корпустарының көпшектері, қалыптау машиналарының плиталары, маңдайшалар, шатундар. ВЧ-45 сорғыштардың тұрқылары мен қақпақтары. ВЧ-50 ауыспалы плиталар, айдағыш коллекторларының тұрқылары, беріліс қораптары, артқы мосттар, автомобильдер, ілінісуінің муфтары, ВЧ-60 карбуратор қозғалтқыштарының таратқыш және иінді бөліктері, ВЧ-70 дисктер, муфта, тежегіштері, ұсталық баспалау, машиналардың бағыттағыштары. ШГШ теріс температурада газды және сұйық ортада қышқылды, тұзды және сілтілі жұмыс істейтін ілмекті және реттеуші аппаратураның таралған материалы. Вермикулятор графитті беріктігі жоғары шойын 8-25 тонна массадағы қалыптар. Турбо қыздырғыштардың тұрқыларын локомотивті ДВС-ның құбырларын электр станцияларының жоғары жылдамдықтағы дизель цилиндрлерінің бастарын жүк және жолаушылар автомобильдерінің ДВС коллекторлардың тракторлар үшін жаймай желімдерін тежегіш қалыптар жасау үшін қолданылады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Біз бүгінгі дәрісімізде беріктігі жоғары шойындар және де оның түрлерін қарастырдық. Енді біз келесі дәрісімізде легірленген шойындарды қарастыратын боламыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.